Нәтижелі жұмыс Созақ ауданында қамтып отыр. 2486 тұрғынды жұмыспен қамту бас жоспарда. Істің аяқ алысымен кәсібін бастаған тұрғындармен тілдесу мақсатында арна тілшілері ауданға арнайы ат басын бұрды. Созақ ауданы бойынша 2019 жылдың негізгі жоспарында 2486 тұрғынды тұрақты еңбекке тарту тұрса, бүгінде нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында 1763 адам жұмыстарына кіріскен. Қысқа мерзімді оқыту бағыты бойынша 147 азаматты қамту көзделсе, бүгінде оның 95-і жаны қалаған кәсібіне кіріскен. 6%-мен несие алу бойынша Созақ ауданынан 50 азамат ұсыныс білдірген. Сондай-ақ жаңа бизнес идеяларын дамытуға арналған мемлекеттік грантқа 48 азамат сұраныс білдірсе, оның 36-сы қол жеткізген. Мемлекет тарапынан берілген грант жобасы 100 бен 200 МРП аралығын қамтитын қайтарымсыз қаржы. Нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарындағы еңбек мемлекеттік бағдарламасы аясында жалпы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл бағдарламамен жалпы биылғы жылғана кешен жоспарды орындау мақсатында 2486 азаматты бағдарламамен қамту жоспарланған. Кешен 8 айдың қорытындысы бойынша 1760 азаматты қамтып отырмыз. Алдағы уақытта да жоспарға сай тиісті жұмыстар атқарамыз деген жоспарымыз бар. Жалпы бұл бағдарламаның бізге берер пайдасы, мына жалпы жұмыссыз азаматтарды, оның ішінде көп балалы аналарымызды, мына 29 жасқа дейінгі жастарды, нысаналы топтағы барлық азаматтарды бағдарламаға тарту. Жалпы жерде мынау өз кәсібін дөңгелетем деп жатқан жастарды мынау шағын несиелермен қамтамасыз ету, мынау 6% ең төменгі пайыз бойынша. Одан кейін мынау мемлекеттік гранттармен қайтарымсыз 500 мың және 100 МРП 200 МРП арасындағы осы гранттармен қамтамасыз ету. Жалпы биылғы жылға жоспарға сәйкес жұмыстар жүргізіліп жатыр. Биыл мынау шағын несиемен 50 азамат жалпы ауданда қамту жоспарланса, 8 айдың қорытындысы 24 азаматты 79 миллион теңгемен қамтамасыз етіп отырмыз. Қайтарымсыз мемлекеттік грантпен көп балалы аналарды, әсіресе жастарға қолдау мақсатында онымен де қазіргі таңда 36 азаматты қамтамасыз еттік. Оның жәнеде 100 айлық есептік көрсеткіш бойынша 6 азамат қамтылды. Оның қалған жәнеде 30 азаматы 200 айлық есептік көрсеткіш бойынша қамтамасыз етіліп отыр. Алдағы уақытта да осы бағдарлама аясында жалпы ауданға, аудан халқына тиісті жалпы жағымды жұмыстар жасаймыз деген жоспарда бар. Созақ ауданы Шолаққорған ауылының тұрғыны Сәргімбаева Гүлзада нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы аясында сұлулық салонын ашып шаштараз кәсібін жүргізуде. Дидар мекемесінен кәсіптің қыр-сырын үйреніп, шағын бизнесті бастап та кеткен. Алғашында аядай бөлме алып, тек шаш қиюмен айналысқан болса, грант арқылы берілген 240 мың 500 мың теңгеге салонға қажетті бұйымдар алған. Бүгінде тырнақ, бет әрлеу ісімен айналысатын мамандарды да қасына алып жұмыспен қамтып отыр. Көп балалы ана бала күннен осы шаш әрлеу қиюға қатты қызығатын, арманы өз сұлулық салонын ашу болғанын айтып ағынан жарылды. Бұл бағдарлама кейбір жандарды бала арманмен қайта қауыштырды. Өзім жастайымнан, бірақ осы шаштаразды ұнаттым да, өзім ойымда жүретін қиялмен, жаңа көрші қолаңдардың шаштарын қырғып сөйтіп үйреніп жүрдім. Енді бірақ адамға шамалы дамау керек қой енді, сол үшін. Бірақ енді семья жағдайымен өзіміз біразға дейін бала шағамен отырдым үйде. Одан кейін мына осы кәсіпкерлік оқу ашылды дегеннен кейін жұмыссыз несімен 3 ай мерзімде осы Ақмарал апаймен келіп не алдым да сөйлесіп жұмыссыздыққа тұрдым да осы оқуға документ құжат дайындадық. Бұл жерде Шетбаева Шолпан апай сол кісінің басқаруымен жүргізілді. Мамыр айының 25-нен августтың 25 аралығында 3 ай стипендиясымен. Бітіргеннен кейін өзіме тендер жағымен не алып, тендерді ұтып алдым да, сонымен осы Назым салонын аштым енді. Сондай ақ кәсіпкерлерге арналған грант бойынша тырнақ әрлеу шебері оқуын оққан Анар Құлбекованың өз сұлулық салонына ат басын бұрдық. Ауылды жерден ашылса да келушілер тұрақты. Алдағы уақытта үлкейтіп біраз азаматтарды жұмыспен қамту ниетінде бар. Ал жеке кәсіпкер Әли Айдар Абдыраев ауыл шаруашылығын қолдау мақсатында беріліп жатқан 6%-дық несиені екінші рет алған. Алғаш 2012 жылы алып, мезгілінен бұрын жауып тастаған. Малдарына арналған қора салып, бүгінде ішін қамбарата мен ойсыл қара төлдерімен толтыруда. Ет бордақылаумен айналысып, жергілікті жердегі балабақша, тойқананы
сүт ет өнімдермен қамтып отыр. Келешекте мал басын арттыруды көздеп отыр. Бүгінде 150 бас мал төлі бар. Мал басын көбейтсек деген ойымыз бар. Қораны қопсық мәрін сақ қойдық, мал көбейту керек. Алдағы жоспарымыз сол. Тауық бағып отырмыз. Те тауық. Қыс. Соны көбейтіп отырмыз биылдан бастап. Жоспар сол, малды көбейтіп ойдағырдық, те тауықты көбейтіп. Әйтеуір көбейтсек, басын көбейтсек деп отырмыз. Рахмет, мына субсидия беріп отқан, неге несие беріп отқан орталыққа. Тағы алла берсек деп отырмыз. Бұл орталыққа келіп, қызығушылық білдірушілердің қатары толастаған жоқ. Нәтижелі жұмыспен қамту жоспарға сай жылжып отырса, ауылдағы ағайының хал-ахуалы жақсаратына күмән жоқ. Айғаным Шаймерденқызы, Бағдат Төреханов, Айғақ қоғамдық телеарнасы.